Дертке дауа денсаулыққа пайда, қазақтың шұбаты қайда. Ақсу ауылдық аймағында шаруа иесі ойсылғара тұқымын өсірмек ниетте. Қазірдің өзінде өрісте екі түйе сөріп жүр. Төрт түліктің төресі біздің климатқа қаншалықты бейімделген. Әріптесім шаруа қожалығына барып, біліп қайтты. Амангелді Нұркенов 20 жылдан аса уақыт ата кәсібі мал соңында жүр. Қорасы малға толған жан осыдан 10 жыл бұрын екі түйе сатып алыпты. Әрине бастапқыда күніне 5 литр сүт алып рақатына бөленген. Інгенің жасы 15-те, ал бура 7 жасар. Әуелде алғам немерелерім көрсін, қалада туып өскен балалар малды білмейді ғой. Мен немерелерім қорықпайды малға. Түйеге де мінеді, есекке де мініп алады. Малды жақсы біледі, немерелерім үшін ұстап тұрмыз осы екі түйені. Аймақта ойсылқара тұқымын өсіру, шұбат өндіру, оның технологиясын жетілдіру мәселесі кемшін. Түйе малы көптеп өсірілетін өңірлердің бірі Атырау облысы. Осыған байланысты олқылықтың орнын толтыру қамына Амангелді ақсақал кірісіп жатыр. Өсіреміз деп жатырмыз түйе. Ұрғаш түйелер әкелеміз деп жатырмыз соған. Кісі жоқ және қарайтын ауылда жұмыс істейтін кісі жоқ. Екі өркешті жануардың өмір сүру ұзақтығы 35-40 жыл. 40 күндік шөлге шыдамды, ал бір ішкенде 200 литр суды сіміре салуға әзір. Түйе жүгартса көлік, еті азық, шудасы киім, шұбаты шипа төрттіліктің төресі. Ересек түйенің салмағы 800-900 келіні құрайды. Өркешінде су емес, дене температурасын түсіретін май жиналған. Тіпті жануар 60 шақырым қашықтықтағы суды сезеді. Дима алып жатқан түйені орнынан тұрғызу қиындыққа соғады. Ол өзі қалаған уақытында жүреді. Шаруа қожалығы қос өркешті асыл тұқымды түйесінің санын көбейтумен кешенді түрде айналыспақ ниетте. Басқа түлікке қарағанда түйе өсіру еш қиындық тудырмайды деп отыр. Өз беттерімен жүреді. Вольны бұл екі түйе. Тамақ енді специально тамақ бермейміз. Ол жерде тамақ бар. Жем де жейді, шөп те жейді. Основном жайылып жүреді. Шаруашылықтың төрт түлік малға арналған агрокешені бар, ал түйе фермасы әзірге дайын емес. Жоба іске асса, сүт пен шұбатты құтыға құйып, халықаралық талаптарға сай өнім өндірмек. Атап өту керек, әлемде 48 мемлекет түйе өсіреді. Соның ішінде Африкадағы бірқатар мемлекеттер мен араб елдері осы іспен көбірек шұғылданады. Айыл Мұрахмұжанова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат, Ақсу ауылдық аймағынан.